Алдарыңызда Mercedes GLE 350, бар болғаны 12,5 миллион теңге. 47 лот номер, 360 камера, белый цвет. Все машинада бар. Ашасыздар, полностью кожаный салон, память сиденья, үлкен осындай мониторымен, панорамный крыша. Тап таза, машинаның ішіне ешқандай вложение не требует. Белый цвет, задняя часть только міне лобовое стекло, багажын дұрыстау керек. И потом бампер, все. Алдарыңызда Седона келді міне. 2 күннен бері Седона ұтамай жүрміз, енді бағасы қымбат шығып кетіп жатыр. Бірақ осылай арзан бағада жұлуға тырысамыз. 16 лот номер. Көре берсеңіздер болады. Седона, который 1 миллион теңге старт ценасын алып тұрған. Ішіне кожа салон түсірту керек. Нелер істеп тұр екен. Сенсорлар. Бұл Седонаға таң қалғаным. Неге сонша Қазақстанда қымбат тұрады бұл? Готовый вариант. Аласың, кожа тіктетесің, қазақ. Оптиманы жұлу керек, қараңыздар, достар. 900 мың теңге старт ценасы. Оптима 117 лот, ой, 17 лот номер. Кожа, ішінің бәрі тап-таза, автомат коробкамен. Минимальное повреждение только. Лонжерон, телевизор аман. Четко варианттардың бірі екен мынау. Не бампер, Соната 2017, әдемі баға. Әдемі баға, 540 мың теңге. 14 лот номер. Ішінің бәрі тап таза келген былайынан, қараңыздар. Ручкаларын істейсіздер, мелочь, задний бампер и потом передний бампер и фаралар тұр, қараңыздар, әдемі. Соул 6 номерде, мынаны жұлу керек. 2019, состояниесі бодрый. Белый цвет. 1 миллион теңге старт цена. Машинаның состояниесі жанып тұр. Мынау ғана қараңыздар. Ой, осылай ақ жібере берсеңіздер болады машинаны. Без ремонта. Ата серебристый, қараңыздар, мына 1,5 миллион көлемінде ұтып алуға болатын шығар. Бар болғаны 400 мың теңгеден басталып тұрған. Соната, ішіне только клиника керек, потом кожаный салон түктірту керек. Болды, басқа ештеңе керек емес машинаға. Кузовтары өзінің оригинал кузовымен тұр ғой. Потолоктары да тоже нормально. Альтима келді, 1 миллион 700 мың теңгеден басталатын 18 лот номер Альтима. Бүгін минусқа алатын варианттар көп сияқты. Кожаный салонмен мынау. CR комплектациясы 2018. 1 миллион 700 мың теңге старт цена. Бір крыло, лонжерон, телевизор аман. Лот номерде четкий вариант Kia Optima келді. Көре берсеңіздер болады. Четкий вариант Kia Optima. 2019 жылғы модель. Жылы жаңа, іштері де тап таза, қараңыздар. Бұл енді сразу айтайын. 1,5 миллионнан жоғары қарай кетеді. Старт ценаны 1,5 миллион деп қояйын. Передний бампер ғана ауыстыру керек. Машина в идеальном состоянии. Соната в идеальном варианте. 2000, так, қазір айтамын, 20 лот номер. Көре берсеңіздер болады, іштерінің бәрі тап таза екен. 2019 болу керек бұл. Қазір бейкасын жазып, 1 миллионнан басталады. Қалай, брат, жазасың ба? Бұлар 1 миллионнан басталады. Мына. Зато кузовы сауда. 2020 жылғы модель, 2019 жылғы биркамен. Қараңыздар, сыртта тап таза. Старт 2 миллион теңге. Свик. Қараңыздар, достар, 600 мың теңгемен басталып тұр. Срочно қараңыздар. Ойнай берсеңіздер болады. 25 лот номер Honda Civic 600 мың теңгеден басталып тұр. Аэрбагтарын подшипка жасау керек. Машина на ходу, мотор коробкасына гарантия беріп тұр. Кешке көреміз, қалай оталып келеді, қалай болады. Ассалаумағалейкум, алдарыңызда RX 350 10 миллион теңгемен басталып тұр старт ценасы. 10 миллион теңге, 29 лот номер, полный оригинал аэрбагтары өзінің, міне, қараңыздар. Задний частьтан міне осы ғана повреждение екен. Әдемі, перед ештеңе болмаған машинаға. Элантра 400 мың теңгемен басталып тұр. 30 лот номер. Минимальный лонжерон, телевизор, бәрі аман. Бүгін минусқа беруі мүмкін, қайтадан келді тоже. 2019 G80 Genesis. Іші самолет бұның кәдімгі. Қараңыздар. Жақсы бір клининг керек ішіне. Память сиденья, өзінің цветін қараңыздар. Әдемі цветпен, қоңыр түсті, бриллиантовый. 3,8 объеммен. Полный панорамный крыша. Ford Expedition, қараңыздар, достар. 2021, бар болған 9,5 миллион теңгеден басталып тұрған. Идеально үлкен машиналардың бірі. Полный оригинал airbagтарымен. Қазақстанда бағасын көрсеңіздер болады. Полный панорамный крыша машинада. Мына жерге телевизор қойып қойсаңыздар да болады, телевизор қойып қойып. Артында жеті орынды. Міне. Expedition Max Limited комплектация. Идеально. Honda Pilot 400, 4 миллион теңгеден басталып жатқан Pilot Sport. Бұл машинаны бәрі жақсы көреді. Қараңыздар, бриллиантовый цвет. Ішінің барлығы тап-таза. Жеті орынды, 2022 жылғы модельде. Машинаның мына жерлерін под ремонт жасату керек. А машина, коробка нормально, алдынан соққы болмаған қатты. Все нормально, только деталь установка болды. Машина жүріп неғып тұр. Қыздар, 7 миллион, может, 7,5, 8-ге дейін смело ойнап көруге болады. Palisade 2021, қараңыздар, задний багаж, задний бампер салынады. Мына беттерінің бәрі таза, 3,8 объем, 7-де 7 орынды. Задний нелері бар, климат контролі, полный панорамный крыша. Машина каллиграфия комплектациясында, самый полный. Бесключевой доступ, подогрев, обдув, барлығы бар мына машинада. Бесте объем, 5 миллионнан басталып тұрған тоже Silverado 4 WD машина. Кожаный салонда. Үстері осылай болып келген. 5 миллионнан 5-те 3 объем басталып етеді. Нормально басталып тұр. 8 цилиндрлі. Газды бассаң, жуатын шығар өзі. Но только болғанда деталь установка, передний телевизоры, лонжерон нормально, капот, бампер, фары, комплект салынады. Ассалаумағалейкум, достар. Pathfinder 2022, ходовой мотор жастарына идеально не беріп тұрған. Мордасына ештеңе жасау керек емес. Мордасына ештеңе жасау керек емес. Қазір көрсетемін. Бар болған 6 миллион теңгеден ғана басталып тұрған. Четко варианттардың бірі. Полный панорамный крыша, кожаный салон, мультируль, барлығы бар машинада. Іштерінің бәрі таза. Задний нелері бар, задний климат контрольдары, қараңыздар. Машина самый полный комплектацияда. SL.